Баршаңызға сәлем, сіздермен Қадырбек Сағыныш. Бүгін каналымда сьомга балығы қосылған киштің жасалу жолымен бөліскім келеді. Дәмі шынмен өте ерекше, әрі жасалу жолы оп-оңай. Алдымен қамырын дайындаймыз. Онға тоңасқыштан алынған сап-салқын сары май, бір шым-шым тұз қосып, жақсылап араластырамыз. Сары майымызды үгітуіміз қажет. Осы қоспаға бір жұмыртқа саламыз. Жұмсақ қамыр илейміз. Қамырымызды салмамыз дайын болғанша шетке алып қоямыз. Қайнаған суға брокколиді салып, 3-4 минут пісіреміз. Осы аралықта қызанағымызды тураймыз. Піскен брокколиларды алып, суытуға жібереміз. Балықты қабығынан және де сүйегінен тазалап, кубиктап тураймыз. Егер сіздің балығыңыз тұздалмаса, аздап тұз сеуіп қоюыңызға болады. Құймасын дайындаймыз. Ол үшін дүкен қаймағы 250 грамм, 2 жұмыртқа, қалауыңызша тұз қосып, жақсылап араластырамыз. Диаметрі 24 сантиметр табама, қамырды орналастырамын. Алдымен астына тегістеп жайып аламын, кейін жан-жағына биік етіп қамырды видеода көрсетілгенде орналастырамын. Биіктігі 3-4 сантиметр болуы қажет. Қамырды бір келкетіп жайып алғаннан кейін балық, брокколи, қызанақ үшеуін кезектестіре отырып, салып ішін толтырамыз. Үстіне қаймақтан жасалған қимасын құямыз. Қызып тұрған пешке 180 градусқа 35-40 минут пісіріп аламыз. Дайын бола бастаған кезде үккіштен сырды өткізіп, тағы да 3-4 минут пеште ұстаймыз. Осымен біздің кеш дайын болды. Алдымен асықпай суытып аламыз, кейін кесіп, дастарханға ұсынуыңызға болады. Дәмі бір-бірімен үйлесім табатын өте ерекше тағам, міндетті түрде жасап көріңіздер. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар.